Орман шаруашылығы қызметкерлерінің жұмысы көп, жалақсаз, сондықтан да кадр тапшылығы туындап отыр. Қостанайдың орманшылары осылай дейді. Тозығы жеткен техникада уақытында жаңартылмайды. Тақырыпты Дәуренбек Әбдібек тарқатады. Мастер только могут. Александр Лютиков ара-қарағай орман шаруашылығының аға орманшысы. Күнделікті жұмысы өзіне бекітілген аумақты бақылау, оқыста от тұтанып, қаскүнемдердің ағашты отамауын қадағалау. Одан қалды орманды шіріген ағаштан тазарту, қарағайдың тұқымдық жаңғағын жинау, көшет отырғызуда орманшының міндетіне кіреді. Қысқасы жыл он екі ай тыным жоқ. Работы много. Считай, круглосуточно в лесу, а зарплаты маленькие. Жұмыс көп, тәулік бойы орман ішіндеміз, ал жалақас. Мен мысалы жоғары білімді маман ретінде 95 мың теңге алам. Ал жоғары білім жоқ орманшылардың жалақысы 60 мың теңге көлемінде ғана. Сондықтан мұнда адамдар тұрақтамайды. Ара-қарағай орман шаруашылығының аумағы 48 мың гектардан асады. Шіріп, өртеніп, басқа да табиғи себептермен көлемі азаймау үшін орманды тек күзету жеткіліксіз. Күзде тұқымдық жаңғақтарды жинап, одан өскіндер шығарып, көшет отырғызу жұмысы мұнда тұрақты жүргізіледі. Ара-қарағай орман шаруашылығында қарағай өскіндерін дайындайтын екі тәлімбақ бар. Олардың жалпы аумағы 6 гектар шамасында. Оң жақтағы өскіндер биыл көктемде отырғызылған. Бұлар әлі бір жыл тұрады. Ал сол жақтағы өскіндерге 2 жыл болған. Енді келер көктемде олар қазылып алынып, орман алқаптарына отырғызылады. Мысалы, биыл осы тәлімбақтарды өскен 1,5 миллион көшет орман алқаптарына апарып егілді. 6 гектар аумақтағы өскіндерді ерте көктеммен күз ортасына дейін 8 адам күтіп баптайды. Зарплата, ну, в пределах 70-80 тысяч. Жұмысшылардың жалақысы 70-80 мың теңге көлемінде. Ал олар осы алқапта күні бойы бел жазбастан еңбек етеді. Барлық жұмыс қолмен істеледі. Орманшылар мінетін көліктердің де дені ескі, қыста суық, жазда ыстық, қара жолмен жүргенде ішіне бұрқырап шаң толады. 2000 жылдар берілген өрт сөндіру көліктері де өз мерзімін әлдеқашан өтеген. Еліміздің орман шаруашылығындағы осындай түйткілдерді айтып, мәжіліс депутаттары үкімет мүшелеріне сауал жолдады. Вернуть под управление Минэкологии 124. Еліміздегі 124 орман және жануарлар дүниесін қорғау мекемесін облыс әкімдіктерінің қарамағынан алып, экология, геология және табиғи ресурстар министрлігіне қайтаруды сұраймыз. Пайдалы қазбалар өндіру үшін орман алқаптарын беру тоқтатылсын. Сонымен қатар еңбек шартын әлеуметтік қолдауды жақсартып, жалақыны өсіру арқылы білікті кадрлар қатары толықтырылуы тиіс. Депутаттың бұл сауалына үкімет тарапынан заңмен белгіленген мерзімде жауап қайтарылуы тиіс. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбеков, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай.